Шпорттарын завастовка сы болуватыр. Мына контейнердің ішінде тұрғаныңызға 3 күн болды. Жейсің бе, жемейсің бе? Сенің алдында бір күн бұрын келгенбіз магазиннен. Әлі тұрмызға бықсып. Ой, ұрсақтар деп шығардым. Маған еші шекер мен сметан қосып қойған ғой. Магазинге келгенде мүлеп тұрып аласыңдар ғой, жемейсіңдер. Неге аласыңдар? Қойып қоймайсың ба, басқа адам алады ғой. Құртшы мына творктарды холодильниктің ішінде бәріміз миымыз ашып жүрді. Ужас. Бірінші дрожжи салдым. Жаңа жыл келе жатыр. Әнші шекерді салдым. Бір ұйықтатпайтын болды ау, то шай ішеді, то бірнәрсе жасайды, не деген ашқарақ үй мынау. Ұйқы ба, суды қосып пакетпен жауып кішкене тұрақтарды қойып қойды. Көзің бақырайма, тез тез ұнды алып кеп салда қамырыңды жасаш. Ұннан бұрын қалып кеткен шекермен кішкене тұз салдым. Қамыры несі, жынма мен өтердім бе. Ренжімеңдер, без өтерді ешкімді өткізамайын деп майды қойдым. Бір тыныштық бермейтін болды қоймаған, сұмырай. Сосын ұнды қосып, араластырып, жұмсақ қамыр жасадым да, бетін жауып, духовкаға алып барып қойдым. Обязательно осын ішіне салу керек па, жылы жерге қойсай, сінеміз ғой. Хозяйка, жап-жап, өзім сөйлесем қазір бұмен. Давай-давай, көп сөйлемей кір, пока деп, есігін жауып қойдым. Мына творогтар әлі тұр ғой, не істеп жатсың бағанан берсе? Творогты салдым. Басик тақыр басик келді әдеттегідей. Жұмыртқаны салдым, сосын шекер салып жақсап, араластырып, дайындап қойдым начинкасын. Бәрін сөйлете береді ғой, бұл мына байғұсты 300 қаға жеткіз жеріндерші. Дайын тұрған тестаны алып, бірде бөлшектерге бөліп, осылай противенге қойдым, сыймаған пакетке қоя тұрдым. Неғып тұрдан бәрі инкубатордан шыққан тауықтар ағызып бір-бірінен аубай. Мама, күлмей ақ қойшы сен еу. Соны айтам, адамды шошытып, қалай-қалай біледі өзі. Біз сыймай қалдық қой, ә? Пісірейді ғой, асықпасыңдаршы. 5-10 минутқа тұра тұрыңдар деп бетін жаптым, келсем ісініп тұр екен, осылай формаға салдым бәрін. Не істеп отырмын аларды, ортасын үңгір-үңгір ғып. Күлме досқа, келер басқа, айналайын. Иә, күлмей тұрыңдар бір-біріңе прикол ұстамай деп бұлардың беттеріне жұмыртқаны жағып шықтым. Айтып қояйын алдын ала, ісінбейпісіңдер, ішінде мыжылып қалмайын мен. Попроще общайся, ел. Сенің тағдырың біздің қолымызда енді. Мама! Сонымен не керек, ортасына барлығын бағанан бері тықылдап тұрған творогты салып тастағанда құтылдым ау сендерден деп духовкаға апарып пісіріп алдым жарты сағатта қойып. Мынандай әдемі жұмсақ үлпілдек дәмді ватрушка шықты, барлығыңыз жасап көріңіздер, ең бастысы сүтсіз жасалады. Ас болсын.